Барлығына сәлем, достар. Бүгін біз осындай су өткізбейтін дак матасына салфетка майлық тігуді үйренетін боламыз. Осы тігісті пайдаланып, сіз салфетка, дастархан, жамылғы, кез келген тігістің шетін өңдеуді үйренетін боласыз. Ендеше бастайық. Салфетканың көлемі 40×40. Тігіске біз жан-жағына 2-2 сантиметр қосып, 42×42 болатын квадратты қиып алдық. Ендеше өтік үстеліне барайық. Бұл мата өзі тез сетінетіндіктен біз оны 2 бүктеп қайыратын боламыз. Бірінші 1 сантиметрге, содан кейін тағы 1 сантиметрге 4 жағын қайырып, бүктеп шығамыз. Ол үшін осындай булавканың көмегімен 1 сантиметрге қайырып, ұзай түйреп қоямыз. Сонда бізге үтіктегенге оңай болады. Мінекей бізде осындай бұрыш пайда болады. Осы бұрышты, мынаны квадрат деп есептеп, осы мата қосылған жерді сызып аламыз. Мына бұрышты және мына бұрышты. Сосын мына ең ұшын. Енді бір қайырылған матаны ашып, екінші қайырылғанға теспейміз. Мінекей, мына үш нүктені қосып тігуіміз қажет. Осы сызықтың бойымен тігіп шығамыз. Төрт жағында тура салай қайталаймыз. Осындай тігіс пайда болады. Мына припускты, артық жіпті қиып тастаймыз. Мінекей, осындай бұрыш пайда болады. Қазір барлық бұрышын қиып тастап, үтіктеп алғаннан кейін жан-жағын тігіп шығамыз. 2 мм жеткізбей тігін машинасында тігіп шығамыз. Соңында закрепка береміз. Осындай бұрышқа жеткенде инені түсіріп тұрып, лапканы көтеріп, осылай бұрып аламыз. Мінекей, біздің салфетка майлығымыз пайда болды. Сыртынан да, ішінен де таза өңделген. Міндетті түрде тігіп көріңіз. Үй жағдайындағы текстильдерді осындай әдіспен өңдеуге болады. Сіздермен болған Гүлханай, келесі кездескенше.